Соңғы тәулікте әлемнің бірнеше елінде жауын қойып, дауыл соқты. Одан парсы шығанақ елдері мен Африкада ондаған адам қаза тапты. Тақырыпты Арсан Рысбек жалғастырады. Дубайдың халықаралық әуежайында әлде бейберекетсіздік. Бұл авиациялық порттың жұмысы сәуірдің 16-сында ұшу-қону алаңын су басқаннан кейін бұзылды. Кеше мұнда 300-дей рейс доғарылған. Дегенмен бірер сағат бұрын түскен мәліметке қарағанда әуежайдың халықаралық рейстерді қабылдайтын бірінші терминалы қайта іске қосылды. Алайда ұшақ сапарлары әлде кешігіп, кейде доғарылып жатыр. Біріккен араб әмірліктері мен парсы шығанағы елдерінде жауын мен тасқын әлде жалғасып жатыр. Соңғы дерекке жүгінсек, су апатынан әмірліктерде бір, Оманда 20 адам қаза тапқан. Кенияда толассыз жаңбыр соңы алапат тасқынға ұласты. 13 тұрғын өліп, 3000-дай үйсіз қалды. Жүздігі мал қырылған. Табиғи апаттан әсіресе Кисуму және Кириньяга округтері көп зардап шекті. Бұл өңірлерде жауын бірнеше күн бойы дамылсыз құйып тұр. Ал синоптиктердің болжамынша жаңбыр әлі тоқтамайды. Тұрғындар үкіметтен тасқын салдарын жеңілдету үшін инфрақұрылымды жөндеуді талап етіп жатыр. Ал оңтүстік Африка Республикасының Квазулу Натал провинциясының Магрет қаласында да дауыл соғып, жауын құйған. Кемінде 5 адам жан тәсілім етті. Сонымен қатар ағаштар құлап, талай көлікті басып қалды. Және де үйлер мен кәсіпорындар зақымданды. Болжамдар қарағанда өлгендердің үшеуі автомашиналармен бірге өзенге батып кетсе керек. Арсен Рысбек, Бауыржан Бөрлібай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.